Биылғы 2020 жыл қаншалықты ауыр болғанына қарамастан, жетісу зор жетістікке жетті. Қай салада да өсім бар. Мәселен, 550 мың тоннадан аса қант қызылшасы, 582 мың тонна жүгері, 792 мың тонна картоп жиналды. Ет сүт өнімі еселеніп, сыртқа саудалануда. Жалпы ауыл шаруашылық өнімінің түсімі 900 миллиард теңгеден асты. Ал өнеркәсіп өнімі 1 триллион теңгеге жетті. Өстіп жетісу аграрлық өлкеден аграрлық индустриялық аймаққа айнала бастады. Пандемияға қарамастан өңірде ешбір кәсіпорын жұмысын тоқтатқан жоқ. Облыста тіпті Лукойл, Вилло, Марвин Фуд секілді 9 трансұлттық компанияның қатысуымен жаңа өнеркәсіп орындары ашыла бастады. Соның нәтижесінде 711 миллиард теңге инвестиция тартылды. Өңір байлығы қанша еселенгенмен, ең басты құндылық адам екені қаперден шыққан емес. Биылғы қиын кезеңде бас қосып, хал сұрасудың өзі қиынға айналды. Қатарымыз сирегенін қаралы хабардан ғана естіп, топырақ салуға дәтіміз бармаған ауыр күйді бастан өткердік. Қатерлі індет арамыздан олимпиада чемпионы Жақсылық Шүкемпіров, ел дамуына барын сала еңбек еткен Гүлжиян Сүлейменова, ардагер журналист ғалым Жазылбеков, республиканың өрлеуіне әлі де қосар үлесі зор болған ардақты азаматтарымыз Серікжан Бескемпіров, Қайрат Баймұхамбетов, Жолан Омаровтарды жұлып әкетті. Аяулы сәулетші, республикадағы көп нысанда қолтаңбасы қалған, Талдықорғандағы драма театр секілді ғажап ғимараттарды салған архитектор Ақмырза Рүстембековтің да төрдегі орны үңірейіп қалды. Жыл сайын облыстың қазыналық арттары бас қосып бір қауқылдасып қалушы еді. 200-ден аса адам жиналып, аман саулық сұрасып бөлінбеген еншіміз бір шәугім шайды бөліп ішетін. Биыл індет салдарынан аз адам жиналды. Тек індет емес, тағдыр жазуымен де ортамызға қосыла алмаған аяулы ақсақалдар бар. Көп жыл ардагерлер көшбасшысы болған Егеубек Далбағаев ағамыз, мемлекет қайраткері Бижамал Рамазанова, ақын жазушы Ұлы Отан соғысының ардагері Леонид Гирш, облыстық баққа зор үлес қосқан Ғайс Егенбердиев, қайраткерлер Болат Садырбаев, Асан Исаев, Бекен Ерденовтер о дүниелік болды. Өлкеміздің аяулы перзенттері Садық Абдықадыров, Айтмұхамед Ерасылов, белгілі жазушы, өлкетанушы Өктай Ахметовтің, белгілі журналист Бейсен Құранбектің де татар дәмі түгесілді. Жаратқан алдарынан жарылқасын делік. Жетісулық әр азамат өңірінің, республиканың өркендегенін мақсат тұтады. Алдыңғы буынның бізге қалдырған аманаты да осы. Сол аманатты абыроймен атқару үшін толассыз еңбек етіп, ілгері басып келеміз. Тұңғыш президентіміз елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлының әлеуметтік бес бастамасы әлі де ел игілігіне қызмет етіп келеді. Облысымызда халықтың жағдайын көтеру, газдандыру, жастарды жатақханамен қамту, кәсіпкерлерді қолдау жақсы жүзеге асып жатыр. Ал бірінші ұстаным баспана мәселесі бойынша биыл Алматы облысында 4000-дай отбасы үйлі болды. Оның 2635-і Нұрлы жер бағдарламасы арқылы баспана алды. 877 көпбалалы ана қоныс тойын тойлады. 7-20-25 бағдарламасымен 487, бақытты отбасы бағдарламасымен 590 отбасы қамтылды. Меценаттардың қолдауымен 380 жағдайы төмен әулет шаңырақты болды. Қазірде Алматы облысының 57% көгілдір отынға қол жеткізді. Биылдың өзінде өңірімізде студенттерге арналған 4 жатақхана қолданысқа берілді. Бұл президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың көрегендігі. Президент буындарды байланыстырған нәзік жіп үзілмеуін сайлау алды бағдарламасында айтып, елбасының озық істерін өзі жалғап көпке үлгі болды. Сабақтастық, әділдік, өрлеу деген сол ұстаным басты бағыт. Ақсақалы арда елдің азаматы адал болады, сондықтан қазыналық арттардың сара жолын жастарға жеткізіп отыру қоғам парызы. Қазақстанды үлкен саясатта мығым ұстап тұрған халқының ауыз бірлігі. Өркендеген ел ертеңіне сенімді болады. Бұл үшін қарттардың парасаты мен жастардың қажыр қайратына сүйену керек. Үлкенді қадірлер буын білімді жастан шығады. Сондықтан келер толқынның сауатты салиқалы болуы үшін жұмылған жөн. Немере шөбере шаттанса, ата-ана қуанады, ата-әже сүйінеді деп
Бүлдіршіндерді балабақшамен қамту мұқтап қолға алынды. Бүгінде бүлдіршіндердің 98.6% мектепке дейінгі мекемемен қамтылған. Қашықтан оқыту кезінде жетісулық жас өрен білімнен ақсамасын деп, оқушыларға 80 мыңдай компьютер сатып алынды. Үш ауысымда оқып тарлық көрмеу үшін 32 білім ошағының керегесі қаланды. Президенттің жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы үлкен көмек болды. 105.6 миллиард теңгеге 1051 жобаны сәтті жүзеге асырып, әлеуметтік мәдени нысандарды жөндедік. Ауылдарға ауызсу тартып көшелерін түзедік. Шалғайдағы ауылдарға фельдшерлік пункттер салынды. Індеттің екінші толқынына облыс бюджетінен 14 миллиардтай қаржы бөлінді. Көп адамға ажалдан арашашы болған дәрігерлерді қолдау үшін 12 диагностикалық кешен, 18 рентген, өкпені жасанды желдететін 150 аппарат алынды. Жұқпалы ауруларға арналған 200 орындық жаңа аурухана салынды. Ол заманауи технологиямен қамтамасыз етілген. Бұдан бөлек 13 ауруханада оттегі станциясы бар. Дәрігерлерге тағы да 180 жедел жәрдем көлігі берілді. Тәні саудың дені сау. Болашақта ұрпақ салауатты болу үшін облыста спорттық нысандар көбейтіледі. Мәселен, Талдықорғандағы үлкен жабық бассейннің құрылысы аяқталып қалды. Бұйырса, 2021 жылы қолданысқа беріледі. Мұндай теңдессіз нысан әзірге еліміздің ешбір өңірінде жоқ. Бұдан бөлек, 5 жылда 42 спорт нысаны қолданысқа беріледі. Сонда барлық аудан спорттық кешенмен толық қамтылады. Адамзатқа аядай болған өңірімізде тәнге шипа, жанға дауа орындар көп. Соның бірі Айдында Алакөл мен Балқаш. Келер жылы жол құрылысы аяқталып, отандастарымыз жағажайға оңай жететін болады. Бұл туризмнің дамуына да зор ықпалын тигізеді. Облыс өркендеуінің көрсеткіші экономика өсімі. Сондықтан тауар өндіру мен сауданы арттыра беру көзделген. 2023 жылы Қазақстанның 70% жетісу қантын тұтынады деп жоспарланды. Алдағы жоспар айқын. Тек ел ынтымағы, аузы дуалы қарттардың ақ батасы дем берсін. Тарих парағына атаның батасы, әкенің тілеуі, баланың өрлігімен жазылған ұлы даламыз әлі де сан биікке көтерілері анық. Тек арман қанаты талмасын.